Армысыздар, эфирде Көкше ақпарат, студияда мен Тұмар Мабасанова, сурдо аудармада Хасем Жомарт қызы. Әзірге алда көретіндеріңіз. Қала әкімі Амангелді Смайлов өңірлік коммуникациялық қызмет алаңында өткен 2019 жылғы қорытынды жасап, брифинг өткізді. Бұл жайында мен Ердәулет Басқа сәлден соң толық хабардар ететін боламын. 2020 жыл еріктілер жылы деп белгіленді. Мейірімді жандардың жұмысымен мен Тұмар Мабасанова танысып қайтқан болатынмын. Сәлден кейін баяндайтын боламын. Дәстүрге айналған республикалық пәндік олимпиаданың облыстық кезеңінің қорытындысы дайын болды. Республикалық олимпиадаға кімдер жолдама алғаны жайында мен Байболат Ерқанат сәлден соң баяндап беретін боламын. Президент Қасым Жомарт Тоқаев парсы шығанағындағы ахуалға байланысты кеңес өткізді. Жиынға президент әкімшілігі басшылығы, премьер-министрдің орынбасары, қауіпсіздік кеңесі хатшысы, ұлттық қауіпсіздік комитеті төрағасы, сыртқы істер министрі, қорғаныс министрі, ішкі істер министрі және қарулы күштер бас штабы бастығы қатысты. Сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді мен өзге де ведомство басшылары таяу шығыстағы қазіргі ахуал туралы баяндады. Қазақстан Республикасының президенті парсы шығанағы аймағындағы ахуалдың күрт шиеленісіне алаңдатушылық білдіріп, тараптардың барынша ұстамдылық танытуы қажеттігін айтып, қақтығыстарды дипломатиялық әдіс тәсілдермен Біріккен ұлттар ұйымы араластыра отырып, сондай-ақ екі жақты байланыстар мен келіссөздер арқылы реттеу мүмкін екенін атап өтті. Кеңес қорытындысы бойынша мемлекет басшысы Қазақстанның таяу шығыстағы елшіліктерімен ондағы қызметкерлердің қауіпсіздігін қамтамасыз етуді, еліміздегі шетелдік дипломатиялық өкілдермен компаниялар кеңселерінің қауіпсіздігін сақтау үшін шаралар қабылдауды, мемлекетіміздің ұлттық мүддесіне қатысты маңызды ақпараттарды алу және талдау жұмыстарын күшейтуді тапсырды. Халықаралық ахуалдың шиеленісуі жағдайында Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық даму және қорғаныс әлеуетін күшейту мәселелеріне ерекше көңіл бөлінеді. Нұрсұлтан Назарбаев тұңғыш президент елбасы қорының атқарушы директоры Әсет Исекешевті қабылдады. Кездесу барысында қордың әлеуметтік және білім беру салаларындағы жобаларының іске асырылуы туралы баяндалды. Сонымен қатар қор жанындағы әлемдік экономика және саясат институтының қызметі жайлы ақпарат айтылды. Бұдан бөлек қордың трансформациясы аясында жүргізіліп жатқан жұмыстар жайда қозғалды. Келесі жылы тұңғыш президент қорының негізгі бағыттары бойынша 125 іс-шара өткізу жоспарланған. 2019 жылы Елбасы қоры 95 жобаны іске асырды. Бұл білім беру саласындағы дарынды шығармашылық және ғылымдағы жастар мен балаларды қолдауға бағытталған жобалар. Сонымен қатар әлеуметтік жобалар, оның ішінде қайырымдылық шаралары да бар. Сонымен қатар Нұрсұлтан Назарбаев тұңғыш президент Елбасы кеңсесінің басшысымен кеңес өткізді. Отырыс барысында кеңес қызметінің 2019 жылғы қорытындылары мен алдағы кезеңге арналған жұмыс жоспары қаралды. Жиында елбасының биылғы жұмыс кестесіне ерекше назар аударылып, халықаралық және өңірлік күн тәртібіндегі мәселелерді талқыланды. Кеңес қорытындысы бойынша Нұрсұлтан Назарбаев жауаптыларға бірқатар нақты тапсырма берді. Көкшетау қаласы тұрғындарының орташа айлық жалақысы мөлшері 143636 теңгені құрайды, ал облыс орталығының негізгі капиталына құйылған инвестиция көлемі 36,4 миллиард теңгені құрайды. Бұл жайында өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте қала әкімі Амангелді Смайлов мәлімдеді. 2019 жылдағы өңірдің әлеуметтік-экономикалық дамуына қорытынды жасалған қала басшысы бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің сұрақтарына ашық жауап берді. Өткен жылы қаланың өнеркәсіптік секторында 94,5 миллиард теңгені құрайтын өнім өндірілген. Өндіріс саласының физикалық көлемінің индексі 101,5 пайызды құрап отыр. Өндіріс саласының физикалық көлемінің индексінің артуына мынадай салалар ықпал етті. Машина құрылыс физикалық көлемінің индексі 123,4 пайыз, яғни 27,4 миллиард теңге. Автомобильдер, тіркемелер мен жартылай тіркемелер өндірісі физикалық көлемінің индексі 172,7 пайыз, яғни 17,3 миллиард теңгені құрайды. Атап айтсақ, КамАЗ инжиниринг, Асыларман, Енки, Ақсайнан, Регион строй кәсіпорындарында өндіріс көлемінің өсуі анық байқалады. Ауыл шаруашылығы саласында өндіріс көлемі 5,1 миллиард теңгені құрап отыр. Ал негізгі капиталға құйылған инвестиция көлемі 36,4 миллиард теңгені құрайды. Демек 2018 жылмен салыстырғанда 2,5 миллиард теңгеге өскен. Өткен жылдың қорытындысы бойынша 186,8 мың шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілген. Осылайша өңір тұрғындарының әлеуметтік жағдайы да оңалуда, деді қала басшысы.
При содействии служб занятости. Жұмыспен қамту қызметінің ықпалымен 2298 азамат еңбекпен қамтылған. Оның ішінде 1861, яғни 73,2% тұрақты жұмысқа тұрғызылды. Жалпы өтінім берген азаматтар саны 3138, оның 59,3% жұмысқа орналасты. 2019 жылдың қаңтар-қыркүйек айларының аралығында қала тұрғындарының орташа айлық көрсеткіші 143636 теңгеге жетіп отыр. Бұрынағы жылы 125115 теңге болатын. Алайда нан бағасы 4 теңгеге, 18 теңгеге, сүт 4 теңгеге, сиыр еті 11 теңгеге, жұмыртқа 29 теңгеге қымбаттаған. Сонымен қатар, кейбір көрсетілетін қызметтердің тарифі қымбаттады. Атап айтсақ, суық су 3,82 теңгеге көтерілген. Брифинг соңында бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері тарапынан әкімге сұрақтар қойылды. Бейбітшілік мөлтек ауданы бойынша соң тұрғындары 200-ден астам оқушы қала мектептеріне жаяу қатынайды, 3 шақырым. Соған автобуспен қамтамасыз ету мәселесі шешіледі ме? Разработана ПСД дорога. Автобус, чтобы туда ходили, это нужно же дорогу построить. ПСД вышел с 25. В этом году нам выделили средства. В этом году 450 миллионов выделили. Бейбітшілік мы будем таким образом закрывать. После этого мы запустим автобусы. Амангелді Халаудинұлы алдағы уақытта өңірдің әлеуметтік-экономикалық ахуалы әрі қарайды дами беретінін айтты. Ердігүлді Адвасқыз, Павел Соловьев, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. 2020 жылдың 1-ші қаңтарынан бастап әлеуметтік жәрдемақыларды төлеуге қатысты бірқатар өзгерістер енгізілді. Яғни ағымдағы жылдан бастап атаулы әлеуметтік көмекпен көпбалалы отбасыларға жәрдемақылар қалай есептелетін болады. Мәселен мән-жайын осы сауалдарға жауап іздеп қайтқан әріптесім Абзал Азаматұлы баяндасын. Бүгінгі таңда Ақмола облысында 7000-нан астам көпбалалы отбасы бар. Олардың барлығы жәрдемақы алады. С 1 января 2020 года нужно сказать, что многодетные семьи увеличилось. Бірінші қаңтардан бастап көпбалалы отбасыларға төленетін жәрдемақылардың көлемі өседі. Егер бұрын 4 және одан да көп кәмелетке толмаған балалары бар көпбалалы отбасы, оның 500 теңге алатын болса, бүгінгі күні ол сома 42495 теңгеге көтерілген. Егер отбасында 5 бала болса, 53000, ал 6 балаға 63000, 7 балаға 73000 теңгеден астам жәрдемақы беріледі. Осы айдың 5-ші және 6-ші күндерінен бастап жәрдемақыларды есептеу жүріп жатыр. Тұрмысы төмен азаматтар үшін атаулы әлеуметтік көмек төлемдері тағайындалады. Сонымен қатар еңбекке қабілетті отбасы мүшелері міндетті түрде қызмет жасауы тиіс. Әйтпесе барлық отбасы төлемнен айырылады. Атаулы әлеуметтік көмекті рәсімдеу үшін тек жеке куәлікті апарсаң жеткілікті, ал қалған барлық деректер жүйеден алынады. Размер адресной социальной помощи. Өткен жылы бірқатар өзгерістер енгізілген болатын. Ең төменгі күнкөріс деңгейінің 70% өзгеріссіз қалды. Яғни ол сома бүгінгі күні 20352 теңгені құрайды. Егер отбасы мүшелері 6 адамға 80000 теңге жалақы алатын болса, онда біз сол 80000-ды 6-ға бөлеміз. 20352 теңгеден 6-ға бөлгендегі соманы алып тастағанда отбасының әр мүшесіне төленетін нақты әлеуметтік жәрдемақының көлемі шығады. Атаулы әлеуметтік көмекті тағайындау кезінде отбасыға кепілді әлеуметтік пакетте қоса беріледі. Бұл 1 жастан 3 жасқа дейінгі және 3 жастан 6 жасқа дейінгі балаларға арналған ай сайынғы азық түлік. Аз қамтылған отбасылардың балалары жаппай оқумен қамту қорынан ыстық тамақ, мектепке қажетті құралдар, киім-кешек және қоғамдық көлікте тегін жол жүруге құқылы. Абзал Балтабаев, Оксана Матасова, Дархан Сағын, Көкше ақпарат. Асыл тұқымды мал өсіру бағыты ақмолық шаруалар арасында үлкен қызығушылық тудырып отыр. Өткен 2019 жылы облыс аумағында 6500 бас мал әкелінген. Ангус, Герефорд, Голштен Фриз, Сименталь тәрізді зенгі баба түлектері солтүстік өңірлерде айтарлықтай қиындықсыз жерсіндіріліп келеді. Шаруашылықтағы жанашыл бастамалар Бурабай ауданының Шиелі ауылы өңіріне де оң өзгерістер әкеліп отыр. Шиелі агросеріктестігі жылдар бойы төңіректегі 1500 гектар аумаққа егін егіп, өсімдік шаруашылығымен айналысып келген. Соңғы жылдары шаруалар мал өсіруге ден қойыпты. Ауыл азаматтары жылқы жу сатып, қамбар ата түлігін 200-ге шамалатқан. Шаруашылықтың алдағы мақсаты өңірдің сүт кластеріне үлес қосу. Осы мақсатпен Чехиядан 80 бас сименталь тұқымды сүтті сиырлар сатып алынған. Осы мал келгеннен бері өзі биыл техника, біраз техника алдық. Шөп шабатын техника, шөп жинайтын, мал жайлайтын, сондай шетелді әкеп неттік техникамыз бар. Енді 10 адамдай осы малдың майында жұмыс істейді, жұмыскер управляющий бар, малшылары бар, ветеринары бар, механизаторлары бар. Солар өзі шамасында
орданшы деп бір жүз мындай жала қалады. Ойымызда бар, жоспарлап отырмыз, осы жерге бір ферма саламыз деп, молочный товарный ферма болады, малдың басын ақырын-ақырын осылай көбейтеміз. Шаруашылық асыл тұқымды малдың күтіміне қажетті барлық технологияларды сақтайды. Фермерлер ақпан айында асыл малды аман-есен төлдетіп, Еуропадан сүт фермасына қажетті заманауи жабдықтарды алдыртуға ниетті. Алдағы мақсат мал басын арттыра отырып, сүт тауарлы ферма құру. Қолда бар мүмкіндіктің ретіне қарай ауылға қарайласу, қыста қарын тазалап, шағын мәдениет үйі мен мектепке демеушілік ету қалыптасқан дәстүр. Әлеуметтік жағын ойлап, мына өз еліне биыл мынау жолды оңдауға 4 миллион 600 мың бөліп, ағымды жөнде өткізді ауылдың көшелерінің жолын. Және де мына көшені жарықтау жөнінде жұмыстар атқарып 5 миллион қаржы бөлінді. Қазір енді бір көше Шелі ауылында жарықтандырды. Енді жоспар бойынша әлі екі көшені жарықтандыруға сол жоспарлап отыр. Осындай міне осылай кәсіпкерлер елге осылай өздерінің көмек жасай берсе, осы еліміз одан сайын дамып, осылай одан сайын көркейе береді. Былтыр Шиелі Аграның мамандары жергілікті әкімдікпен бірлесе отырып, жол жөндеп орталық көшені жарықтандырыпты. Қазір шағын ауылға көшіп келушілердің де саны арта бастаған. Ауғанбек Манарбекұлы, Сабырбек Құлатай, Алмас Садуақасов, Көкшақпарат. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев 2020 жылы еріктілерге арнау туралы жарлыққа қол қойды. Бұл елімізде жаны жайсан жандарды өзара біріктіріп, еріктілер талпынысын арттыруда. Оған өңірдегі ауқымды әрі белсенді «Доброе сердце Көкшетау» еріктілер тобы мысал бола алады. «Доброе сердце Көкшетау» еріктілер тобының құрылғанына 4 жыл болған. Жетекшісі Ирина Катухова бүгінгі таңда жанына жомарт, мейірімді жандарды жинап, өмір сынағына түскендерге қол ұшын созып келеді. Жаны жайсаң, жүрегі жұмсақ жандардан құрылған еріктілер тобында қазіргі таңда 300-ге жуық адам бар. Мы помогаем и вещами, и продуктами. Біз киім-кешек, азық-түлік үйлестіріп көмектесеміз. Көп ретте жағдай жоқ отбасылар балаларының емдомына қажетті қаражатты жинап беруді сұрап келеді. Бұл қоймада киімдер жинап мұқтаж жандарға таратамыз. Сонымен қатар лидер кезет деген тобымыз да бар. Бұл арқылы жоғалған адамдарды іздестіріп, жақындарын бір-бірімен қауыштырамыз. Ирина Владимировнаның қайырымдылықпен айналысына өз өмірінде орын алған қиыншылықтарымен қатар бала кезіндегі жоқшылық түрткі болған. Күнделікті мұқтаж жандарға көмектесумен бірге Ирина бастаған топ жыл сайын жаңа жылдық мереке қарсаңында сыйлықтар таратып, бүлдіршіндерге қуаныш сыйлайды. Бұл жолда «Доброе сердце Көкшетау» еріктілер тобы үй-үйді аралап балаларға базарлық үлестірді. Спасибо большое волонтерам. Доброе сердце Көкшетау еріктілер ұйымына көп рахмет айтамын, әркез бізге көмектесіп тұрады. Жыл сайын жаңа жылда сыйлықтармен келеді. Осындай абзал жандарға жылды арнап жатқан ел президентіне алғысымыз шексіз. Ұжымдары кеңейіп, дами берсін. Тек жақсылық тілеймін. Бұл еріктілер тобы ресми түрде тіркелмеген, бірақ биыл қоғамдық хор ретінде құрылмақ. Әзірге құжаттарды рәсімдеу жұмыстармен айналысып жатырмыз, дейді Ирина Катухова. Ішкі істер министрлігімен келісім шартқа тұрып, қазіргі таңда әскери қызметкерлерімен бірлесіп, іс-түссіз жоғалған жандарды іздестіру жұмыстарын қолға алған. Тұмар Бабасанова, Баржан Смағұлов, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Каменка селосындағы нөмір 2-ші агротехникалық колледжінің жыл озған сайын материалдық техникалық базасы нығайып келеді. Соның арқасында аграрлық салаға орта буын кадрлар дайындау сапасы жақсаруда. Осынау білім ошағының қоғамдық тамақтандыру бөлімінде 60 ұл-қыз оқып жатыр. Жаңа жылдың алдында болашақ аспаздар үшін заманауи оқу зертханасы пайдалануға берілді. Мы находимся в учебной лаборатории. Біз заманауи оқу зертханасында тұрмыз. Ол тамақ пісірудің сан алуан құрал жабдықтарымен қамтамасыз етілген. Бір мезетте сан алуан тамақ түрлерін пісіруге болады. Және алдын ала шикізат дайындап, оны лезде дастархан мәзіріне ұсынуға болады. Студенттер үшін бұл қажетті оқу құралы болып табылады. Колледждің болашақ аспаздары оқу зертханасында жаңа жылдық бірнеше тағам түрлерін әзірлеп, достарына тосын сый жасады. Я приехала с села Петровки после 9 класса. Мен Петровка селосындағы орта мектептің 9-шы сыныбынан кейін Каменкадағы нөмірі 2-ші агротехникалық колледжінің қоғамдық тамақтандыру бөліміне түстім. Бұл өте қажетті мамандық. Оқуды тәжірибемен ұштастырып жүрміз. Жаңа оқу зертханасындағы тамақ пісіру құралдарын игеріп алдым. Дуалды оқу жүйесін жүзеге асырып жатқан аграрлық саланың орта буын мамандары озық технологиялар арқылы білімдерін жетілдіре түсуде. Қалымбек Мұхамеджанов, Ермек Махметов, Алмас Садуақасов, арнайы Көкше ақпарат үшін Сандықтау ауданынан. Елімізде 2020 еріктілер жылы болып жарияланғаны белгілі. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев бұл азаматтық қоғамды нығайту жөніндегі жұмыстардың маңызды құрамдас бөлігі екендігін атап өткен. Өңірдегі еріктілер қозғалысының бірі лидер.кз ұйымы.
2020 год объявлен годом волонтера. Актуальная задача – расширить участие граждан, особенно молодежи, студентов и учащихся в добровольческой деятельности, привить им навыки активной жизненной позиции. Бүгінгі таңда елімізде әрі қалалар мен ауылды жерлерді қосалғанда 200-ден аса еріктілер ұйымы белсенді жұмыс істеп тұр. Еріктілердің жалпы саны шамамен 50 мыңды құрайды. Олардың 150-ден асасы Ақмола облысының жастары. Өңірдегі белсенді жастар ұйымдарының бірі Шүйше қаласындағы Лидер КЗ еріктілер қозғалысы. Волонтерское движение Лидер КЗ. Лидер кезет еріктілер қозғалысы 2016 жылдың мамыр айында құрылды. Біз жоғалған адамдарды іздеумен айналысамыз. Мәселен, 20 жыл бұрын жоғалған адамды іздегенде кездер болды. Бұл қозғалысқа 52 қала кіреді. Барлығы 25 үйлестіруші бар. Жалпы Қазақстан бойынша 1500 ерікті бар. Шүйше қаласында 25 адам белсенді жұмыс істеуде. Елімізде еріктілер ұйымдары жаңа бағыттарда жұмыс істеуде. Ол төтенше жағдайлар, медицина, мәдениет, медиа және онлайн жұмыс жасайтын еріктілер ұйымдары. Алеся Байымованың бұл салада еңбек етіп жүргеніне 4 жылдың жүзі болған. Бұл ұйым негізінен жоғалған адамдарды іздеумен айналысады. У нас город хоть маленький. Шүйше қаласы үлкен емес. Қуаныштысы жоғалған адамдарды іздеу туралы өтініш көп түсе бермейді. Біз алдымен іздейтін адамның суреті мен ол туралы ақпаратты тиісті орындарға орналастырамыз. Полиция қызметкерлеріне хабарласып, бар ақпараттың анық қанығына көз жеткіземіз. Басқа қаладағы еріктілерге жібереміз. Олар да тиісті орындарға желімдеп орналастырады. Елімізде бүгінде еріктілер қозғалыстары біртіндеп дамып келеді. Оған белсенді азаматтармен қатар үкіметтік емес ұйым өкілдері де араласуда. Олар балалар үйі, медициналық мекемелермен көмекке мұқтаж жандарға көмектесуде. Мақпалай Бабина, Зарина Дзюкеева, Бауыржан Смағұлов, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат. 8-11 сынып оқушылар арасында жалпы білім беру пәндері бойынша ұйымдастырылған облыстық олимпиаданың жеңімпаздары анықталып, республикалық байқауға жолдама алған үздіктердің есімі белгілі болды. Өңірдің 17 ауданы мен Степногорск, Көкшетау қалаларының атынан 400-ден астам дарынды оқушы қатысып, екі кезең бойынша бақтары мен білімдерін сынға салды. Олимпиаданың қорытындысын әріптесім Байболат Ерғанат баяндайды. Олимпиада қатысушыларының әрқайсының білім, ғылымға деген талпынысы көңіл қуантарлық. Елдің болашағы білімді ұрпақтың қолында десек, келешегіміздің кемел боларының айқын дәлелі осы фәндік олимпиадаға қатысқан бүлдіршіндер. Берілген тапсырманы білім деңгейімен саралай білген 94 оқушы 3-ші орын, 33 қатысушы 2-ші жүлден иеленсе, кіл мықтының ішінен қырағылық таныта білген 32 үміткер олимпиада жеңімпаз атанып, республикалық кезеңге жолдама алды. Бұл деңгей өте жақсы өтті деп есептеймін өзім. Бұл бізде бірінші, екінші орынға алған біздің жеңімпаздар мен жүлдегерлер алтында республикалық кезеңде біздің облысымыздың Ақмола облысының намысын қорғайтын болады. Республикалық кезеңге қатысатын оқушыларға барлық мүмкіндіктер жасалған. Жол жүру және оны жол жүргенде ілесіп жүретін медициналық қызметкерлер болады және жетекшілер болады. Жаратылыстану және математикалық бағыт бойынша Қарағанды қаласында өтеді және гуманитарлық бағыттағы пәндер бойынша ол Талдықорған облысында өтетін болады. Білім сайысының жеңімпаз атанған үздіктердің бірі Біржан Сал ауданы Казгородок орта мектебінің оқушысы Балқия Күмісбаева. Қазақ тілі мен әдебиет пәндері бойынша қатысып, бес тапсырма кезеңінен ең көп ұпай жинап жеңімпаз атанды. Ендігі мақсатым республикалық байқауда өңірдің намысын лайықты қорғап, еліме жеңіспен оралу дейді. Өте қатты қуаныштымын. Ең бірінші мен өз мұғалімім Додина Оқырманқызына алғыс айтқым келеді. Осы дайындап көмектескен үшін, қолдаған үшін және де осы алдағы уақытта республикалық сайыста өз білімімді көрсетемін деп ойлаймын. Айта кету керек, олимпиада 14 жалпы білім беру пәні бойынша теориялық және тәжірибелік екі кезеңнен өткізілді. Салтанатты марапаттау рәсімінде келгендерге өңір өнерпаздары концерттік бағдарламалар арқылы көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Байболат Ерқанат, Сабыр Құлатай, Жахангер Махамбетов, Көкше ақпарат. Рождество қарсаңындағы кермек кофенің дәмі. Облыстық филармонияда өткен биылғы жылдың алғашқы музыкалық кофеханасы Рождество мерекесіне арналды. Өнерсүйер қауым симфониялық және камералық оркестрмен хор үніне құлақ түріп, рухани азық алып қайтты.
Православиелік христиандар 7 қаңтар күні Иса пайғамбардың туған күнін, яғни Рождество мерекесін тойлайды. Әр ай сайын музыкалық кафехананы дәстүрлі түрде ұйымдастыратын филармония кезекті кешті осы діни мейрамға арнады. Әлемге танымал музыкалық туындылар орындалды. Мұндай шаралар тыңдарманға рухани азық сыйлап, жан-жақты дамуына ықпал етеді, дейді филармония ұжымы. На кофейню приходят люди, чтобы кофеханаға адамдар ауыр жұмыс күннен соң демалсақ деп келеді. Және әр ай сайын біздің тыңдармандарымыздың да саны артуда. Тұрақты тыңдарманымыз да жетерлік. Лекторымыз Юлия Александровна кофеханада оның оқыған әр лекциясы мұқият тыңдап жазып алатындар да бар. Бұл биылғы жылдың алғашқы кофеханасы. Ерекшелігі оған симфониялық және камералық оркестр, хор ұжымы, гәкку би ансамбльдерінен бөлек балалар музыкалық мектебінің оқушылары да қатысуға ниет білдіріпті. Кәсіби опера әншілерінен кем түспейтін Мария Кокарева мен Айым Мукетиновалардың өнеріне жиылған жұрт тәнті болды. Концерт залы бұл күні көкшетаулық христиандарын ұстанушыларға толы болды. Сегодня сходили с семьей на рождественскую музыкальную кофейню. Отбасымызбен рождестволық музыкалық кафеханын тамашалауға келдік. Бәрі ұнады. Танымал туындыларды тыңдадық. Біздің филармония ұжымының осындай кешті дәстүрлі түрде ұйымдастыратынына ризамыз. Және мұнда жиі келіп тұрамыз. Музыкалық кофехана тыңдарман арасында кеңінен танылуда. Мәселен, өткен жылы католиктік Рождество мерекесі қарсаңында жергілікті неміс қоғамы айтулы шараны өткізуге ұсыныс білдірген. Осылайша рухани мейрам құлақтан кіріп бойды алатын әсем әнмен әрленді. Айгүл Мырзағалиқызы, Дархан Сағын, Абай Төлеген, Көкше ақпарат. Мектеп оқушыларының сабақтан тыс уақытын дұрыс ойымдастыру қажет. Бос уақытты тиімді өткізу бала тұлғасының қалыптасуына үлкен ықпалын тигізеді. Ел келешегінің кемелді болуы бүгінгі буынның қолында. Жастарға жауапкершілік жүгін арту үшін бағыт дұрыс жұмыс жасау қажет. Осы бағытта облыстық өнерпаз дарынды балалармен жұмыс жүргізу жөніндегі оқу әдістемелік орталығында 11-ден астам шығармашылық үйірме жұмыс істеуде. Облыстық өнерпаздарында балалармен жұмыс жүргізу жөндегі оқу әдістемелік орталығында 11-ден астам шығармашылық үйірме бар. Бұл үкілі домбыра үйірмесі. Үйірмеде 4 топта 50-ден астам мектеп оқушысы сабақтан тыс уақыттарын тиімді өткізуде. Біздің үйірмеге қаланың мектептерінен барлық балалар келеді. На Красноярск мектебінен де, екінші Көкшетау мектебінен де балалар келеді. Балаларды 8 жастан қабылдаймыз. Жұмасына 2 рет өтет біздің үйірмелеріміз. Таңертеңде болады, түстен кейін де болады. Балалардың сабақтарына қарап біз нені құрамыз, сабақ кесесін құраймыз. Үйірменің пайдасы енді мен ойлаймын, барлық балаларға қандай үйірме болмасын, ол спорт үйірмесі болсын, музыка үйірмесі болсын, басқа да үйірме болсын, пайдасы көп. Балалар өткенде бос уақыттарында далада көп қыдырып жүрмейді, телефонда, планшетте көп отырмайды, келіп өз уақыттарын бөледі. Мысалы, маған келетін оқушылардың көбі қатар алып жүреді, көп үйірмені. Мысалы, жүгіріп келіп, менен домбырада үйреніп кетеді, жүгіріп барып спортына барады, вокалына барады, биіне барады, сурет үйірмесіне барады. Мысалы, балалар, мен ойлаймын, балалардың дамуына мұндай үйірмелер көп болу керек деп ойлаймын. Кейбір ата-аналар баласының бос уақытын қосымша шығынсыз тиімді ұйымдастырудың амалын табады. Мәселен, Ілияс 7-ші сыныптың оқушысы. Ол домбыра және вокал үйірмесіне қатысып, сабақтан тыс уақытын пайдалы өткізеді. Мектеп оқушысының айтуынша, бірнеше жылдан бері домбырамен қоса вокалды да қатар алып жүр. Домбыра үйірмесіне, вокал үйірмесіне барамын. Түстен кейін мектепте оқимын, ал таңертең домбыраға барып бос уақытымды өткіземін. Сейсенбі және жұма уақытында мен домбыраға барамын. Және де вокалға дүйсенбі, сәрсенбі күні таңертең барамын вокалға. Домбыраға дейін қызығушылығым өте үлкен. Домбырадан 2009 жылы қаншама жетістіктерге жеттік. Бос уақытымда домбыра үйірмесіне және вокал үйірмесіне барып жүрмін. Осы 6 жыл аралығында көптеген күйлер ойнап, және де әр түрлі байқауларға қатысып жүрмін. Осы мұғалімдердің арқасында мен өзімнің мақсаттарыма жете аламын.
Үйірмеге бірнеше қала мектептерінің оқушылары қатысады. Сондай-ақ үйірме қабырғасында мұрагер, құлагер ансамбльдері құрылған. Осы уақыт ішінде көптеген республикалық халықаралық байқаулардан жүлделі оралған. Жалпы қала бойынша көптеген балалардың шығармашылығын шыңдайтын үйірмелер көп. Тек ынта мен мақсат болса болғаны. Бауса Жақсыбай, Павел Соловьев, Жамбыл Балтаев, Көкше ақпарат. Красноярск селосында жерлесіміз бокстан халықаралық дәрежедегі спорт шебері полковник Мереке Жүсіповтың жүлдесі үшін жасөспірім боксшылардың дәстүрлі турнир басталды. Биылда жарысқа Германия, Ресей, Қырғызстан және өз еліміздің бірнеше аймағынан спортшылар келіп күш сынасуда. Мереке Жүсіповтың турнирі қашанғыдай талантты боксшыларды топтастырып, олардың спорттағы алғашқы қадамына мүмкіндік беретін сайысқа айналды. Мереке Ертайұлының кіндік қаны там, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген жаттықтырушысы Қуанышбай Қоқышевтан бокс қолғабын киген Красноярск облысының жұртшылығы осынау жарысты жыл басында асыға күтеді. Турнирдің ашылу салтанатында Көкшетау қаласының әкімі Амангелді Смайылов және басқа да азаматтар жасөспірім боксшыларға шаршы алаңда жеңіс тіледі. Мұнан соң алғашқы кездесулер басталып кетті. Турнирдің бірінші күні шаршаланға 63 боксшы шықты. Әр салмақ дәрежелерінің мықтылары алдағы кездесулерге жолдама алды. Солардың бірі Зеренді ауданындағы Қызылтаң ауылынан келген боксшы әдемі ойын өрнегін көрсетті. Осы турнирге біздің Қызылтаң ауылының боксерлары 18 рет қатысып отыр. Басынан бастап қатысып келе жатыр. Осы турнирде талай-талай боксшылар жолдама алды үлкен спортқа. Оның бірі Батырханов Әнуар, Қазақстан спорт шебері біздің ауылдың боксері, үлкен-үлкен жеңістері. Одан кейінгі мынау қазіргі мынау Ақмола құрама командасында Темірбеков Әділбек деген баламыз бар, спорт шебері. Ол да осы Мереке Жосуфтың турнирінде жолдама алған баламыз. Мереке Жосуфтың турнирінің негізгі мақсаты бокстың бұқаралығын арттыру және шыңдалып өсіп жетіліп келе жатқан боксшыларды осындай жарыстар арқылы тәжірибе жинауға, үйренуге, жігерін шыңдауға жетелеу. 33 келі салмақта сынға түскен неміс боксшысы Шығыс Қазақстандық қарсыласынан басым түсті. Қазақстан боксшыларының әлемдік деңгейін жақсы білеміз. Сондықтан Мереке Жүсіпов турниріне жақсы дайындықпен келдім. Красноярск селосында туып өстім. Қазір Германияда тұратын бапкерім Александр Мелешкоға алғысым шексіз. Мереке Жүсіповтың жүлдесі үшін өтіп жатқан жасөспірім боксшылар турнирінің финалдық сайыстары 9-шы қаңтар күні сағат 11-де басталады. Қалымбек Мұхамеджанов, Сауырбек Құлатайұлы, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат спорт. Арнамызға келіп түскен жаңалықтар легі осы. Сіздермен бірге болған мен Тұмар Бабасанова, сурдоудармада Әсем Жомартқызы. Келесі жүздескенше, хош, сау болыңыздар.